Hayırlı günler, kıymetli görenmen. Biz bugün bilim salasına qatıstı bir qatar özekti meselelerde ortağa salamız. Xabarımızdın konağımen tanıstırayın. Qalalıq bilim beru bölümü başısının orınbasarı Daumova Aychan Maqsotqızı және atalmış bölümün ədiskeri Nığmetova Aynur Maqsotqızı. Hoş geldinizdir. Endi sizdin mekeme qazırgı taŋda qanday мемлекеттік қызметтер көрсетеді. Олардың қаншасы электронды түрде? Әңгімеміздің архивасын осыдан бастайықшы. Жақсы, қайырлы күн әрине. Енді біз қала бойынша айтып өтетін болсақ, біздің қалада қазір 50 жалпы білім беретін мектеп бар, 50 мемлекеттік балабақша бар, 6 қосымша білім беру бар, және жеке 84 балабақша бар, және мектеп жанынан ашқан шағын орталық 13 бізде. Осы білім беру ұйымдарымен жұмыс жасаймыз. Енді білім беру және осы біздің білім беру бөлімі мен білім беру ұйымдарында мемлекеттік қызмет 22 мемлекеттік қызмет көрсетеміз түрін. Оның балалар құқығын қорғау сектор бойынша 10 мемлекеттік қызметтер бар. Мектеп бойынша 5 қызмет бар. Мектепке дейінгі бөлімде 2 қызмет бар, тәрбие бөлімінде 4-ау және кадр бойынша 1 мемлекеттік қызмет көрсетеміз. Енді оны айтып кететін болсақ, бізде сол 22 мемлекеттік қызмет көрсетудің 20-сында электрон және қағаз түрінде көрсетуге стандарт бойынша, ал 2-і тек қана қағаз түрінде көрсетеді. Ол балалардың құқығын қорғау сектор бойынша көрсетіледі. Айтып өтетін болсақ, балаға кері әсер етпейтін ата-ана құқықтарын айырылған ата-аналарға баламен кездесу рұқсат беру біріншісі, екіншісі 10 жасқа толған баланың пікірін ескеру туралы қорғаншылық және қамқоршылық органы шешім беру. Осы екі қызметте тек қана қағаз түрінде жүргізіледі. Қалғанының барлығы электронды, ішінара қағаз түрінде жүргізіледі. Енді айтып өтетін болсақ, жаңағы балалар құқығын қорғау сектор бойынша бізде жаңа 10 қызметтің, жаңа айтып кеттім, 2-і тек қағаз түрінде көрсетіледі де, 5-і электронды түрде көрсетіледі. Оның ішінде 3-і электронды, ішінара қағаз түрінде көрсетіледі. Барлығын электронды түрге ауыстыруға бола ма? Не кедергі? Енді қазіргі таңда барлық қызмет көрсету автоматтандырылды бізде. Автоматтандырылды, жаңа айтып кеткен екі қағаз түрінде, ол стандарт бойынша қағаз түрінде көрсету керек, ол автоматтандырылмайтын қызмет. Қалған қызметтің барлығы автоматтандырылды. Олардың әрбір несі қызмет бойынша өзінің порталдары бар. Жалпы енді егов кезет порталымен жұмыс жасаймыз ғой, үкіметтік электрондық қызмет бойынша жұмыс жасаймыз. Сондықтан бізде қазір ішінара емес, жалпы электрондық түрде, ішінара қағаз түрінде жұмыс жасаймыз. Жалпы бұлай бәрі автоматтандырылған деп айтуға болады. Құрметті телекөрермендер, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс істеудеміз. Тікелей эфир телефондары экрандарыңыздың төменгі жағында көрсетілген. Хабарласыңыздар, сауалдарыңызды қоюларыңызға болады. Енді білім саласын жетілдіру уақыт талабы. Қандай ма бір ақылы қызметтер көрсетесіздер ма? Сол туралы айтып отырсақ. Біз енді қазіргі таңда ақылы қызметтер жоқ. Жалпы қызметтің барлығы, мемлекеттік қызметтің бәрі тегін көрсетіледі. Ал ақылы қызмет жоқ қазірге. Мектепке дейінгі ұйымдарға құжаттар қабылдау тәртібін өзіңіз толығырақ түсіндіре кетсеңіз. Жалпы мектепке дейінгі ұйымдарға біздерде таза қалай жүргізіледі? Мектепке дейінгі ұйымдарда тәрбиеленушілерді кезекке қою және құжаттарын қабылдап жолдама беру екі қызмет түрі. Бұл екеуі де автоматтандырылған, яғни электронды түрде жүргізіледі. Осы биыл осы жақыннан бастап бізде порталымыз өзгерді. Яғни балабақша Smart Nation порталы арқылы іске асады. Яғни бұл ата-аналарға жеңілдік ретінде ата-аналар үйде отырып балаларын балабақшаға кезекке қойып және өздері балабақшаға жолдама ала алады. Жақсы. Келіп түскен алғашқы сауал бар екен. Марал есімді көрерменіміздің сұрағы. Менің 2 жас жарымдағы ұлым жеке балабақшаға барып жүр. Мемлекеттікке ауыстырайын десем, жеке балабақшадан құжаттарын алуым керек. Электронды кезек туралы толығырақ түсіндіріп берсе, мұндай жағдайда не істеуге болады дейді. Тікелей өзіңізге қатысты сияқты. Егер бала жекеменшік бала бақшаға барып электронды тізіміне тіркелген болса, ата-ана сол жеке бала бақшаның басшысына өтінішін жазып, электронды тізімнен шығарып, осы жаңа Smart Nation бала бақшасына қайтадан жеке кабинетіне өтінішін қайтадан толықтырып, мемлекеттік бала бақшаға орын қарап орналасуға болады. Өзінің жеке кабинет арқылы қай бала бақшаға барғысы келсе де, ата-ана өзі құқылы, өзі таңдап сол бала бақшаға электронды түрде орналасуға болады. Бұрынырақта
бала бакчага орналасуу кадимгидей маселе болот. Казыркы таңда барлыгы электрондуу түрдө. Бул бир жагынан жемкорлукка да тоскоол коётун сыякта. Тиймдүү тустарына токтоло кетиңизчи. Көрөрмендерimiz бар мисалга түшүндүрүп турушта. Бала бакчага электрондуу түрдө кабылдайт деп айтып коёюн. Бала бакчада орун бар, аны кайдан билүүгө болот деген секилди. Енді ең тиімді жағдай бұл ең тиімді жағдай ата-ана үшін ғой. Ата-ана балабақшалар аралап жүрмейді. Біріншіден уақытты тиімді ұтады. Екіншіден үйден шыға алмайтын басқа қалаға кетіп қалған жағдайда да ол сол жерден отырып портал арқылы балабақшаға кезекке де тұруға болады, балабақшаны алуға да болады. Осы жағынан ата-анаға тиімді. Бұл негізі электрондық портал автоматтандыру ата-ананың жағдайын жасау мақсатында істелген нәрсе ғой. Енді арғай қазір тоқтап айтып кетеді. Қалай кіріп, қалай шығу керек екенін. Порталмен жұмыс жасауға. Жаңа айтып өткендей, ата-ана өзінің жеке кабинет арқылы өтініштерін толтырғаннан кейін қала бойынша, мысалы, әрбір баланың жасына сәйкес орындар өздері көрініп тұрады. Сол көрініп тұрған мекен жайында ата-ана барғысы келген балабақшаны өзі таңдап, өзі сол балабақшаға өтініш жібере алады. Өтініш жібергеннен кейін сол балабақшаға қазір мына жаңа Smart Nation балабақшасында өтініш жібергеннен кейін балабақша ол келісім шарт жібереді де, ата-ана сол келісім шартты жаңа автоматты түрде электронды өзі құжаттарын жіберіп, солай үйден балабақшамен келісім шартқа отырады. Ол ешқандай ата-анаға бәрі электронды болғасын қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Ата-ана мысалы қай балабақшада мысалы қай бала келіп түскен, тек қана баланың аты жөні бүкіл құжаттар түскеннен кейін балабақша өзі түскен баланы қабылдап отырады. Бұрынғыдай әрбір балабақшаның кезегі жоқ, мысалы. Сондықтан әрбір ата-ана таңдап-таңдап өзінің керекті балабақшасын ыңғайлы өзіне, кейбір ата-аналарға жұмыстың қасында ыңғайлы болады, кейбір ата-аналар үйлерінің қасында таңдайды, кейбір ата-аналар көбіне үйіміздің қасында ыңғайлы жеке балабақшаларға да, мысалы жеке балабақшаларында бізге осы балдарды қамтуда көп көмегі тиіп отыр. Қала бойынша бізде қазіргі таңда 2-3 жас деген орындарға бұрын қала бойынша орындар болмайтын еді. Бүгінгі таңда кейбір енді көп қабатты үйлерді, мысалы Зачаганский жақтарда да кішкене мемлекеттік бала не балабақша аз болғандықтан, бір балабақша болғандықтан ол жақтарда кішкене сұраныс көп болады. А кейбір қала бойынша бізде 2-3 жастар қазір таңда бос тұрған орындар бар. 3-4 деген орындар былтырда тұрды мысалы. Сол ата-ана жаңағы қай жерге барғысы келеді, сол бос орындарды таңдап ала беруге ыңғайлы. Өте жақсы. Келесі сауалнама. Келесі сауал қойылған екен. Менің қызымның жасы 5-те, 6-ға жылдың аяғында толады. Мектепке дейінгі дайындыққа бергім келген, бірақ 2016 жылғылардың бәрі 1-ші сыныпқа бару керек деп айтты. Осы қаншалықты заңды? Мен мысалға дайындық тобына бергім келеді. Осындай көрермемізден сауал жолданыпты. Балабақшаны енді бітіріп жатқан болып тұр. Иә, балабақшаны. Бірінші сыныпқа дайындық, иә. Енді негізі бастауыш, негізгі орта, жалпы орта білім беретін ұйымдарға, білім беру ұйымдарына балаларды қабылдау 564-ші бұйрық бойынша жүргізіледі. Осы 564-ке өзгеріс енгізілді. 2018 жылы шықты ол өзгеріс. Онда жазылған мектепке 6 жасқа және 6 ағымдағы жылы 6 жасқа толатын балдар қабылданады деп. Бұрын болған жоқ. Иә, бұрын болған жоқ. Бұрын 6 жасқа деп 42-ке дейін болды ғой бұрын. 6 жасқа 42-ке толатын балдар қабылданды. Қазір ағымдағы жылы 6 жасқа толған балдардың бәрі қабылданады, мектепке қабылданады, қамтамасыз ете аламыз олай біздер. Сондықтан ата-ана егер де ата-ана мектепке дейінгі ұйымда болса, мектепке дейінгі ұйымды бітірсе, бірден мектепке барады ол бала. Балабақшадан да дайындық топтар бар, дайындық тобынан шықса, ол мектепке барады бірден. Өткені қазіргі таңда сол бұйрық бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Жақсы. Енді жаңа оқу жылының басталуына да бір айдан сәл астам уақыт қалды. Білім беру ұйымдарына құжаттар қабылдау қазіргі таңда қалай жүргізілуде? Бірінші сыныпқа ма? Иә. Енді бірінші сыныпқа жаңа айтып кеттім, электронды түрінде егіп кезет портал арқылы жұмыс іске асырылады. Бірінші сыныпқа 1 сәуірден 1 тамызға шейін қабылданады. Ертең соңғы күн қабылдануы. Бірінші сыныпқа ата-аналар үйде отырып жаңағыдай ЕГОВ арқылы өтініштерін береді. Сосын бізде де жаңағы мектеп Smart Nation бағдарламасы арқылы
жұмыстанып, баланы қабылдайды. Сосын 5 күн ішінде оның ЕГОВ-қа жеке кабинетіне түсет қабылданған туралы. Егер де қабылданбаса, онда себебін түсіндіріп жазатынбыз. Бір құжаты дұрыс тіркелмесе, жан электрондық, онда нетеді, балаларды қабылдай алмайды. Немесе орын толық болған жағдайда қабылдай алмайды. Сондай уақытта оларға жазат қабылданған жоқсыз деп, қалған уақыттың барлығында қабылдайды. Енді мектептер өзі қазіргі таңда бәрі қабылдап болды деп айтуға болады. Ата-аналардың барлығына жұмыстар жүргізілді. Ол былтырдан бері 1 сәуір мен өзі 1 тамызда қабылданып отыр. Ата-аналар біледі. Түсінік жұмыстар барлық жүрді. Бүкіл мектептердің білім бөлімінің өзінің желідегі парақшаларының барлығында ата-ананың назарына көптеген жадынамалар ілінді. Сондықтан енді ертең соңғы күн, сондықтан ата-аналардың барлығын 1 сыныпқа балаларын қабылдауларын сұраймыз. Белгілі бір себептермен 1 тамыздан кешігіп қалған жағдайда мәселені қалай шешуге болады? Енді өмір болғасын әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін деген сияқты. Иә, ондай ата-аналар болады, кешігіп қалатын ата-аналар бұрында болды. Енді оны іштен өзіміз мәселені шешіп береміз бізге келгеннен кейін. Яғни ешкімді сыртта қалдырмаймыз. Өте жақсы. Бастауыш, негізгі орта, жалпы орта білім беру ұйымдарының арасында балаларды ауыстыруда қиындықтар болмай ма? Осы мәселе қалай шешілді? Осы енді біздер осы кезге шейін балдар мектептен мектепке ауысқан кезде оқу жылы бойына жүре беретін еді. Енді қазір өзгеріс енгізілді. Оқушылар тек қана каникул кезінде ғана ауыстыра аламыз. Яғни балдар бір мектептен басқа мектепке ауысқанда онда да ЕГОВ порталы арқылы ауысады. Ата-ана өтініш береді, онда өзінің батырмалары бар басатын, мектепте мектепке ауысу деген. Сол бойынша ауысып, өтінішін қалдырып, баланың құжатын іліп, сол бойынша мектеп таңдайды, өздерінің мектептерін таңдай алады. Сол бойынша ауыса алады. Одан қазір ешқандай не жоқ. Тек ата-аналарға тағы да ескертіп кететін, мектепте мектепке тек қана каникул кезінде ауыса алады. Соны ескерткім келеді. Былай ешқандай күрделі, ешқандай өзекті мәселе жоқ бұл жерде. Бұл бір жағынан балалардың өздері үшін де тиімді секілді. Иә, тиімді. Жақсы. Білім беру саласында көрсетілетін қызметтер бойынша ақпараттық жүйелер қарапайым азаматтар үшін қаншалықты тиімді деп ойлайсыз? Мысалы, мектепке дейінгі ұйымдарға құжаттарды қабылдау кезінде бірқатар қиындықтар кездесті деген пікірлерді естіп қаламыз. Осы туралы тарқатып берсеңіз. Енді жаңа айтып кеттік, барлық автоматтандыру, яғни мектепке қабылдауда, 1 сыныпқа қабылдауда, жаңағы мектепке дейінгі ұйымдарға қабылдауда электронды жүргізіледі деп. Енді электронды болған, техника болғандықтан кейбірде ақаулар болады. Ондай кезде біздер қағаз түрінде қабылдаймыз балаларды. Ол енді балабақшаға қабылдай алмаймыз, ол портал арқылы жүреді, онда ақау көп болмайды. Мына ЕГОВ арқылы жүргізгенде 1 класқа қабылдаған уақытта техникалық ақаулар кезінде біздер қағаз түрінде қабылдаймыз. Кейбір ата-аналар электронды түрде қабылдануды білмеген жағдайда, түсінбеген жағдайда әрбір мектепте ата-анаға көмек көрсетіледі. Біздің білім беру бөлімінде көмек көрсетіледі. Электронды түрде қабылдауды біздер өзіміз көрсетіп береміз, ата-анаға үйретеміз, яғни түсінік жұмыстарын жүргіземіз. Сондай бағыттарда болады. Мектепке дейінгі қабылдау жаңағы балабақша смартфон ішімен қазір портал арқылы қабылданып жатыр. Портал жақсы жұмыс жасауда. Бізде мына білім беру бөлімінде Айнұр Мақсотовна бастаған кабинетте бірнеше компьютер қойып, ата-аналарға жағдай жасап қойдық. Түсінбеген ата-аналарға келіп, бүкіл жұмыстарды түсіндіреміз. Бізге келіп, түсініп кетеді ата-аналар, егер электронды түрде бере алмайтын. Енді жалпы негізі электронды түрде беру құжаттарын балаларды орналастыру, мектепке болсын, балабақша болсын орналастыру жақсы деңгейде жүріп жатыр. Өткен қазір ата-аналар барлық жас электронды түрде жұмыс жасау біледі. ЕГОВ кезетпен бүкіл халыққа жұмыс жасайды деп ойлаймыз. Өткен өзі пандемия үйретті. Пандемия кезінде біз көп нәрсені үйрендік бәрімізде. Сондықтан ішінара ата-аналар болады, түсінбеген, біз оларды өзіміз түсіндіріп жібереміз. Негізі бұл өте тиімді деп ойлаймын мен, ата-ана үшін тиімді. Ешқандай өзекті мәселе болмайды. Енді қазір енді балабақша бойынша кішкене өзекті мәселелер бар. Шыққан орынды алмай қалып жатқан жағдайда жағдайлар барып өткен. Өйткені бізде қазір бір кезек қой тұрған. Бір кезек, бір барлық ата-ана бірдей шыққанда порталға бұл жерде шапшаңдық керек. Басып үлгермей қалып жатады, сол кезде орында кетіп қалып жатады. Обновить енді қайтадан неткенде, қайтадан жүктегенде программаны сол кезде кешіп қалып жатады. Сонда басқа орындар кетіп қалып жатады. Сонда кішкене бізге келеді ата-аналар, өтініштерін айтып, шағымдарын айтып, біздер сол кезде түсіндіріп, порталды көрсетіп түсіндіріп жібереміз. Енді ол дейтін ата-ана өзінің логин паролімен кіреді де, тек қана өзі ала алады жолдаманы. Біздің жақтан ондай ешқандай біздер ала алмаймыз қазіргі уақытта. Енді көрермендерден келіп түскен сауалдарды оқи отырайын. Тікелей өздеріңізге қатысты болмаса да жауап беруге тырысыңыздар. Саламатсыздар ма дейді, менің қызым педколледжді тәмамдап отыр.
Мектепке орналасу үшін ұлттық біліктілік тест тапсыру керек екен. Қандай ұпай жинауға міндетті? Енді осы туралы не айтасыз? Енді қазіргі таңда мұғалімдерді қабылдау өзгеріс енгізілді, иә, конкурс арқылы қабылданады мұғалімдер. Ол үшін еңбек.кз порталы бар бізде, сол еңбек.кз порталына тіркеледі. Со бойынша тіркеліп, сосын барып өтініш беріп, тесттен өту керек. Ал қанша бал жинау, ол сол кезде оларда белгілі болады, шектеу деңгейі әртүрлі оқу орындарына. Оны қазір мен дәл несін айта алмаймын, балын қанша екенін. Жалпы мұғалімдер сол біздің вакансиядың барлығын сол еңбек.кз-тен қарап отыруға болады. Сол бойынша істеуге болады оларға. Жақсы. Білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік. Білімге сенген заманда қапығал жүрмелік деп кезінде хан Абылай айтқан өсиет өзінің өміршеңдігін көрсетті ғой. Әлі күнге өзектілігін жойған жоқ. Қазіргі таңда қаладағы білім бекемелерінің жай-күйі қалай? Жаңа оқу жылы жақындап келеді, жаңа өзіміз айтып отқандай. Әрине, енді біздер оқу жылын аяқтағаннан кейін, осы маусым айынан кейін, мемлекеттік емтихандар біткеннен кейін, ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырып болғаннан кейін, біздер өзі келесі жылы оқу жылына дайындық басталып кетті. Қазір мектептердің барлық ағымдағы жөндеу жұмыстарын аяқтады. Мектептерде, кабинеттерде, мектептің іші де қазіргі таңда оқушылар қабылдауға дайын. Құжаттар болсын, барлық жағдайынан дайындық жұмыстар жүргізіліп, оны бақылауда ұстап отырмыз, бақылауда ұсталып отыр. Сондықтан айта аламыз, қазір деңгейде дайындық жұмыстар жақсы деңгейде жүріп жатыр. Мектептер қазір дайын. Балабақшаларға қатысты қандай бір өзекті мәселелер бар ма? Мына ата-аналардан келіп түскен сауалдар да бар. Қай балабақшаға берген дұрыс? Енді таңдау өз еркінде, дегенмен де әр ата-ана өзінің баласының жақсы ортада өскенін қалайды ғой. Жаңа айтып кеткендей, әрбір ата-ана өзі қай балабақша ыңғайлы, сол біздің қаламызда енді жаңа айтып өтілді ғой, 84 балабақша бар деп. Әлі де ашылатын, ашуға дайын отырған жеке кәсіпкерлер бар. Жекеменшік балабақша, біреулерге мемлекеттік балабақшаның осындай жерде осындай орындар бар деп айтсаң, порталға қарағанда. Біз жеке балабақшаға келіп тұрмыз деп, сондай өтініштер білдіріп атады. Енді ондай алып бұрынғыдай қазіргі ата-ананың келіп сұрақ қоюына да байланысты көріп отырық қой, ондай бір алып баратқан өзекті мәселе жоқ. Әрбір ата-анаға мемлекеттік балабақшалар болсын, жеке балабақшалар болсын. Қойылатын талап бір ғой екеуіне де. Екеуіне де бірдей талап, бір бағдарламада жұмыс істейді. Барлық балабақшалар енді ішкі құжаттардың, ішкі бағдарламалардың бәрі бірдей ғой бізде. Кейбірде бір ата-аналар шатасып айтып жатады. Қазақ мектебіндегі программа қиын, бағдарлама қиын, орыс мектебіндегі бағдарлама оңай деген сияқты, ол олай емес. Барлық мектепте, барлық балабақшалар өзінің стандарттары бойынша бір бағдарламамен жүреді, тек оқыту тіліне ғана өзгешелік болмаса бір бағдарламада. Енді балабақша мектепті таңдау деген ата-ананың өзінің құқығында, барлық мектепте өздерінің тиісті деңгейде жұмыс жасайды. Енді кейбір мектептер жаңадан салынған мектептер бар, бұрыннан келе жатқан мектептер, сол материалдық база жағына қарамаса, енді барлығына талап бірдей, барлығында барлық бір бағдарламамен жұмыс жасап жатыр. Келіп түскен тағы бір хабарлама. Ұстаздарды толықтай қағаз басылықтан құтқармай, іс өнбейді. Бұл мәселені тезірек шешу керек. Өзім ардагер ұстазбын, саланың қиындығын жақсы білемін деп жазыпты көрерменіміз. Қағаз басылықтан... Қазіргі таңда енді мұғалімдер қағаз басылық жоқ деп айтуға болады. Қағаз басылық жоқ. Мұғалімдер өздерінің сабақтарына ғана дайындалады, күнделікті жоспарын дайындайды. Және қазір 90-дық жиынтық бағалау, тараудағы жиынтық бағалаулар, екі жиынтық бағалаулар өтеді 90-ына. Бір кемінде үш рет өтеді. Соған ғана өздерінің тапсырмаларын оқушыларға дайындайды. Жаңағы сосын журналын толтырады, мектептің журналын, сосын сабағына байланысты жаңағы күнделікті жоспарын жасады. Абылай үлкен қағаз басылық жоқ. Енді мектептің барлығы қазір айтып отыр ғой, енді бүкіл база бізде ұлттық бірыңғай деректер базасы бар ғой, сол база бүкіл бізде мәліметтердің барлығы бар, солардан көбіне қарап отырамыз, солардан аламыз. Тек енді олар баға шығару ойынша, онда да электрондық журналмен шығарады бағаның барлығын. Қазір қағаз журналда жоқ қой, қазір бәрі электронды журнал, электронды табель балдарының барлығы. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі таңда мұғалімдерде қағаз басылық жоқ. Енді бұрынғы білім беру жүйесінде жұмыс жасаған аға апаларымыздың да өз айтары бар ғой. Сәлематсыздар ма дейді, мектепке кірер кезде таныстыру тақтасына тәрбие сөзін енгізсе керемет болар еді. Яғни орта білім және тәрбие беретін жалпы орта мектебі деп өзгертсе. Бірақ сөздің өзі тек мектепке емес,
бүгіл елге серпіліс берер еді. Осындай ұсынысымды білдірейін дейді. Мектептің атауына ма сонда? Иә. Жалпы білім беретін мектептің атауына сәл өзгеріс енгізсек дейді. Тәрбие сөзін қоссақ. Орта білім және тәрбие беретін жалпы мектеп деп. Білім мен тәрбиенің ордасы деп айтамыз ғой ауызекі тілде. Енді жалпы білім беретін мектептер деп аталады ғой. Мектептің атауын өзгерту ол оңай нәрсе емес. Бірақ енді жалпы орта білім беретін мектеп болсын, білім мен тәрбие егіз, ол міндетті түрде білім тәрбиеден басталады. Әрине. Ол бізде қазір мектептердің барлығында дерлікте тәрбие сөздері, ұлағат сөздері, өзі ұлағат ғұламалардың сөздерінің барлығы мына дәліздерде ілінген. Әрбір балаға жарларда нелерде ілінген көрнекіліктерде қалай деп айтуға болады? Тәрбие қазір адами құндылыққа негізделген тәрбие жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Сол бойынша тәрбие қалып қалады деп айта алмаймын мен, өйткені оны енді қазір берілген білім адамзаттың қашшауы. Қашшауы, иә, дұрыс айтасыз. Сондықтан тәрбие бізде бірінші орында тұрады тәрбие. Сондықтан тәрбие үлкен көңіл бөлінеді. Ал енді мектептің атауын өзгерту біздің құқығымызға келмейді, сондықтан енді ұсынысын қабылдаймыз ата-ананың. Жақсы. Тұлпар тай кезіне танылады деген тамаша тәмсіл бар ғой. Барлық балалардың бастауы, негізгі іргетасы балабақшадан қаланады. Сол жерге де көбірек көңіл бөлген дұрыс секілді. Қаншалықты қадағалауда ұстайсыздар? Енді әртүрлі мемлекеттік бағдарламалар бар дейміз, ал олармен жұмыс жасайтын тікелей жаңағы педагог мамандар ғой сол жердегі. Олардың біліктілігін арттыру деген сияқты. Әрине, бізде енді мектепте де балабақшаларда да қойылатын шығар арнайы. Әрине, 3 жыл сайын біліктілігін арттыру курстары өтеді. Міндетті түрде мұғалім курстан өткізеді. Яғни мұғалімдер біліктілігін арттыру санаттарын алу үшін де аттестациядан өтеді. Аттестациядан өткен кезде де олар курста қаралады. Олар жүйелі түрде өзінің біліктілігін арттыру мақсатында курстардан өтіп отырады. Бұл әрине бақылау тұрады. Айнұр мақсатында мысалға балабақшалардың барлығын және тағы бір біздің әдіскеріміз бар балабақша бойынша, әдістемелік кабинетіміз бар. Барлығы да бірігіп жұмыс жасап, барлық балабақшаларының тәрбие беру, білім беру саласы бақылауда ұсталынып отырады. Бұл енді өздерінің меңгерушілері де бар, біздің тарапымыздан да бар. Өзіміздің жоғарыда тұрған білім басқармасы бар. Жан жақты бірге отырып жұмыстанамыз. Бір ғана балабақша жұмыстанбайды, жалпы барлығымыз. Ұрпақ тәрбиелеуге бәрімізде сол ұрпақ тәрбиелеу үшін отырмыз ғой, сондықтан оған үлкен көңіл бөлінеді. Бірлескен бітіреді, ұйымдасқан ұзады деген тамаша сөз бар ғой. Саламатсыздар ма дейді. Мектеп жанынан ашылған шағын орталық бар болатын. Биылдан бастап жабылып жатыр. Не себепті екен? Балаларымыз жақсы толық барып жүреді. Жабылғаны қиындау болып кетті дейді. Нақты қай жерде екен жазылмаған? Жазылмаған, иә. Жабылған шағын орталықтардың балалары айналасындағы қай ата-ана, қай жақтан қандай балабақшалар ыңғайлы, сол түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, сол балабақшаларға олар жіберілді. Ондай мен әріптесім сөзін жалғастырып кетейін. Кезінде мектептің жанындағы шағын орталықтар неге ашылды? Өйткені ол кезде бізде балабақшалар аз болды, балалар көп болды, балабақшаларға орындар жеткіліксіз болды. Сол кезде ата-ана көмектесу ретінде біз мектеп жанынан шағын орталықтар аштық. 3-4 жастағы балаларды қабылдауға. Қазіргі таңда ол жабылып отқан мектептерде біріншіден қасындағы балабақшаларда орын көп. Сондықтан екіншіден енді бізде мектеп болғандықтан балабақшаның барлық несін орындай алмаймыз. Мысалға бізде төтенше жағдайды келіп тексергенде біздерде есіктер ашу керек болады. Мысалға жатын бөлмеден есік ашу керек болады. Сол тексерістерден біздер өтпей қалды ол мектептер. Өйткені сондықтан да жабу жатырмыз. Бірақ ол жабылған балабақша шағын орталықтың балдар ешқандай балдар азайған. Және олардың барлығы жаңа Айнұр мақсатына айтып кетті. Қасындағы балабақшаға орналастырды, ешкімде далада қалған жоқ балдардың. Келіп түскен тағы бір сауал бар екен. Өзім ардагермін дейді. Немерелерім жазғы мектеп дегенде жиі айтады. Осы туралы ақпарат бере кетсеңіздер дейді. Жазғы мектеп жобасы. Иә. Көп болған жоқ қолға алынған. Жазғы мектеп жобасы енді бұл пандемиядан кейінгі онлайн оқыған кезден кейін шықты. Өйткені онлайн оқыған кезде біздің оқушыларымыздың білім олқылықтары онлайннан офлайнға көшкенде біздің оқушыларымыздың білім олқылықтары өте көп көрінді. Яғни балдар үйден оқығандықтан көп жерден қалыс қалған, кейбір тақырыптар түсінбей қалған деген сияқты. Сондықтан әрбір мұғалім өзінің пәні бойынша әрбір сыныпқа
талдау жасаған кезде балдардың білім олқылықтары көп көрінді. Сондықтан да жоғарыдан бастап жазғы мектеп ұйымдастырылды. Өткен жылда ұйымдастырылды 21 маусымға шейін. Бұл жазғы мектеп не береді балдарға? Жазғы мектепте күнделікті сабақ кестесі емес, 2-3 сабақ кестесі қойылады және сол форматта өтпейді, әртүрлі форматта, мысалы экскурсия бағытында өтеді, тарихшылар далада өткізуге болады, әртүрлі нелерге, музейлерге нелерге апарып өткізуге болады, биологиядан мысалы ботаника несіне өткізуге болады, мұражайларына апарып. Яғни балдардың онлайн кезіндегі білім олқылықтарын жою мақсатында ұйымдастырылды бұның барлығы. Биыл да біз жазғы мектепті ұйымдастырдық. Балдар жақсы келді. Біздер білім сапасын көтеруіміз керек қой балдарымыздың. Оқи алмай қалған білімдерін көтеріп сол мақсатта орындастырды. Жақсы жүрді деп ойлаймын мен. Өткен балдар қызыға келеді, әртүрлі форматта өткесін. Ол тек қана сабақта отырып, бұрынғыдай сабақ кестесімен сол форматта өткен жоқ. Сондықтан да балдар қызықты болды ол сабақ деп ойлаймыз. Балдар келді. Ұстаз бейінді болғанда шәкірт зейінді болады деген керемет қазақтың сөзі бар ғой. Сіздердің пікірлеріңізше заманауи педагог қандай болу керек? Қазір өзіңіз айтып өткендей, тек сөйлеп көпшілікті қызықтыра алмайсыз. Тың тәсілдерді сабақ басында қолдану керек. Арнайы қойылатын талаптар бар ма? Енді мұғалімдерге әрине қойылатын талаптар көп, талаптар бар. Жаңашыл ұстаздар дейміз кейде. Міндетті түрде жаңашыл ұстаздар мұғалім баламен бірге дамиды, одан жоғары даму керек, баламен бірдей. Қазір таман енді заман талабының өзі қазір күшейтіліп жатыр ғой, талапты көп қойып жатыр мұғалімдерге. Сондықтан мұғалімдер қазіргі таңда жаңа біліктілігін арттыру курсынан басқа да курстарға қатысып өз білімдерін жетілдіруде. Әртүрлі сыныпта өздерінің пәндері бойынша қатысады мұғалімдер. Сабақтың үстінде де электрондық виртуалды лабораториялар бар бізде, электрондық түрде оқулықтарымыз бар, әртүрлі әдістемелерді қолдана отырып, қазіргі таңда мына берген білімін бала өмірде қолдануға үйрету бағытында жұмыстанады. Яғни өмірмен көбірек байланыстырады сабақты, сондықтан балдарға қызықты өтеді сабақтар. Бұрынғыдай біздің кезіміздегідей емес, қазір әдістеме әрине өзгерді. Өйткені қазір заман талабы, баланың талабы басқаша бұрынғы қарағанда. Сондықтан баланың талабына сай ретінде мұғалім өзін күнделікті жетілдіріп отырады. Керемет. Келіп түскен кезекті сауал. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі деген жоғары білімім бар. Және логопед мұғалімі деген қосымша куәлігім бар. Тек логопед болып 5 жыл жұмыс жасап келеді дейді. Жаңағы куәлігі бар адам 5 жыл жұмыс жасап келеді дейді. Сол мұғалімді 5 жылдан кейін жұмыстан шығару заңды ма? Енді қай уақытта, қай бағытта шығарылған ол біз білмегенде. Қай мектеп екенін нақтылап жазбаған? Иә, мектебін білмегесін біз енді қазіргі таңда айта алмаймыз. Ол заңсыз мұғалімдер мектептен шығарылмайды. Заң шығарылса да заңды түрде шығады. Негізгі мамандығы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып тұр. Қосымша логопед деген куәлігі болып тұр. Негізі логопедтерде қазір логопед мамандығы бойынша дипломдар бар, мамандар бар. Сондықтан да ол мектепте қандай жағдай болғанын білмеймін, мен қазір айта алмаймын. Бірақ та немен сертификатпен жұмыс жасағанда негізі диплом болу керек мұғалімде. Ол қосымша оқып алған сертификат қой, тек қана алынған куәлік. Негізі диплом болу керек. Сондай бағытта шығармаса. Өзін өзі тану пәнінің ұстаздары енді қайтеді дейді. Енді көрермендерімізді өзін өзі тану пәні алынып тасталды дегенмен ол варити мен оқу жоспары деген бар бізде мектепте. Оқу жоспары бойынша бүкіл сағаттар беріледі. Сол оқу жоспарының инварианттық бағытынан өзін өзі тану пәнінің сағаты варитивті бағытқа беріледі. Сондықтан одан нетуі болмайды, көп сағаттар беріледі мұғалімдерге жалпы. Енді көбіне біз енді өзін өзі тану пәні бойынша мұғалімдер, тек қана өзін өзі тану бойынша бітірген диплом бар мұғалімдер де бар. Көбіне бізде әртүрлі пән бойынша оқыған мұғалімдер қосымша оқыды ғой өзін өзі тануды. Ол мұғалімдер өзінің пәні бойынша шығады жұмысқа. Қазір енді оқушылардың жазғы демалысының нағыз қызғаншағы, бұл балалардың ой сергітуіне мүмкіндік береді. Екінші жағынан олардың қауіпсіздігі де басты рөлге ие болады. Судан, жолдан қауіп келіп, әртүрлі оқыс оқиғалар болуы мүмкін. Осы орайда ата-аналарға не айтар едіңіз? Енді бұл қауіпсіздік, оқушылардың қауіпсіздігі әрине бірінші күн тәртібінен түспейтін мәселе. Бұл бағытта біздер қазір енді біз атамекен лагерь бар өзімізге қарасты, және мектеп жанындағы лагерьлер ашылды әрбір мектептен. Ең бірінші ата-аналарға бізде
жыл бойы жүргізет бұл жұмыс. Жол жүру ережесі бар, біздің Гауһар жол акциясы несі бар, жобасы бар, өтіп жатқан олармен бірігіп жұмыс жасап, мысалы мына оқушылар сарайында жол жүру ережесі бойынша кабинет жабдықталды. Яғни электронды түрде бала сол ан жерде практика жүзінде жүріп, жол жүру ережесімен кәм танысады, велосипедпен қалай жүру керек, былай жаяу адам қалай жүру керек. Сондықтан бұл назардан түспейтін мәселе. Қауіпсіздік ата-аналар назарына жеткізіліп жұмыстар, түсінік жұмыстар жүргізіледі жыл бойы мектептен, және жадынамалар жүргізіліп, бүкіл жадынамалар судан да басқа да қауіпсіздіктен бойынша ата-аналарға үлестірілді. Жалпы жұмыс жүргізіліп жатыр бұл бойынша. Ертеңгі ел болашағын тілсіз жаудың тырнағынан алып қалу баршамыздың да басты міндетіміз дейсіз. Шақыртуымды қабыл алып арнайы келгендеріңіз үшін алғыс айтамын. Жұмыстарыңыз жемісті жүре берсін. Құрметті көрермен, хабарымыздың бүгінгі шығарылымы осындай болды. Келесі кездескенше аман сау болайық, елдің алдында әрқашан жүзіміз жарқын болсын.